Батыс Европа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдары пәні бойынша дәріс тақырыбы. Орталық және оңтүстік шығыс Европа елдері 1945-1991 жылдары. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германия Демократиялық Республикасындағы саяси өзгерістер, әлеуметтік-экономикалық даму туралы мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропадағы халықтық демократиялық революциялар және кеңестер одағының басшылығымен әлемдік социалистік жүйені қалыптасу жөнінде білім беру анализ жасау. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропаның бұрынғы социалистік елдермен КСРО аумағындағы пайда болған жаңа тәуелсіз елдер үшін нарықтық экономикаға демократиялық тәртіпке өту туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропа елдері. Құрметті студенттер, осы картаға назар аударыңыз. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропа елдері Югославия, Румыния, Болгария, Чехословакия, Польша, Герман Демократиялық Республикасы. Осы мемлекеттерге назар аударыңыз. Соғыстан кейінгі алғашқы жылдардағы әлеуметтік-экономикалық және саяси дамудың ерекшеліктері. 1945-1946 жылдары демократиялық өзгерістер. Демократиялық режимдеріні қалпына келтіру, көп партиялықты қалпына келтіру, ірі жер иелігін жою, әскери қылмыскерлерді жазалау, конституцияларды қабылдау, монархияны жою. Білікті көкілді орғындарға ауысу. Соғыстан кейінгі шығыс Европа. Осы картаға назар аударыңыз. 1947-50 жылдардың басым коммунистердің билікке келуі, тоталитарлік социализмнің қалыптасуы. Саяси жүйедегі өзгерістер, көппартиялық, тәртібі жойылуы, биліктің барлық толықтығын коммунистік партиялардың қолына шоғырландыру, партиялық және мемлекеттік аппараттарды біріктіру, білікті бөлу принципінің басарту, КСРО үлгісі бойынша жаппай қуғын сүргін жүргізу, ресми түрде жарияланған құқықтар мен бостандықтар сақталмады. 47-50 жылдардың басы коммунистердің билікке келуі, тоталитарлық социализмнің қалыптасуы. Ол немен байқалады? Экономикадағы өзгерістер, өнеркәсіп пен қаржыны толық ұлттандыру, ауыр өнеркәсіп басым дамытуға бағытталған жеделдетілген индустрияландыру, жерді мемлекет меншігінде алмай жұмдастыру, жеке шаруашылықтарды кооперативтермен ауыстыру, нарықтық экономиканың орнына жоспарлы экономиканы бекіту. 25 қаңтар 1949 жылы экономикалық өзара көмек кеңес құрылды. Слайдта көрсетілген Мәскеу экономикалық өзара көмек кеңесінің ғимараты. Назар аударыңыз. Тоже 55 жылы Варшава шарты ұйымын құру. 1955 жылы Молотов пен Жуков Варшава келісіміне қол қойды. 1950-80 жылдардағы халықтық демократия елдерінің дамуы. 1953 жылы Германия Демократиялық Республикада саяси дағдарыс байқалды. Осы слайдта көрсетілген Берлин қаласындағы 17 маусым 1953 жылы.
1956 жылы Польшадағы саяси дағдарыс. Осы слайдта көрсетілген. Назар аударыңыз. Владислав Гамулка бейнесі көрсетілген. И коммунистік партияның бірінші хатшысы КСРО-ның Никита Сергеевич Хрущев бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1956 жылы Венгриядағы халық көтерілісі. Яныш Кадар, Матиаш Ракоши, Имре Нац бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Матиаш Ракоши, Венгрия коммунистік партиясының бас хатшысы. Яныш Кадар, коммунист. 1956 жылы Венгриядағы халық көтерілісте Будапеш қаласындағы халықтың көтерілісі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1956 жылы Венгриядағы халық көтерілісінде Имре Наттың үкіметінің шаралары көрсетілген, жүргізген көрсетілген. Будапешт қаласына кеңес үкіметінің танкілері кіргізу. Назар аударыңыз. 'Өткізген шаралары. Венгрия Варшав келісімінен шығу туралы хабарлады. Саяси партиялардың қызметінен қайта бастау және олардың өкілдерін үкіметке енгізу, кооперативтерді тарату, жаңа тәуелсіз кәсіподақтар құру, партия ұйымдарының қызметінен тоқтату. Венгрия Варшав келісімінен шығу туралы хабарландыру. Имре Наттың үкіметінің шаралары. Венгрия социалистік жұмысшы партиясының бас хатшысы Яныш Кадар. 1950 жылдардың ортасы, 1960 жылдардың соңы саясаттағы өзгерістер, жаппай қоғын сүргіндерді тоқтатылуы, олардың құрбандарын ішінара оңалту, мәжбүрлі нысандарын жұмсартылуы, шаруашылығындағы кооперациялау, ұсақ бизнесте шектеулерді шынара алып тастау, экономиканы бақылауды қатан әкімшілік жүйенің әлсіреу. 1950-80 жылдардағы халықтық демократия елдерінің дамуы. Кейбір елдерінде КСРО-дағы сталиндік режимді сынға алу алаңдаушылық тудырды. Олардың басшылары оларға сын айту мүмкіндігіне алаңдады. Олар Мәскеудегі жаңа кейбір шығыс Европа елдеріндегі өзгерістерді қолдан қана қоймай өз ұстанымдарын қабылдауға тырысты. 1960 жылдардың басында Румыния өзінің тәуелсіздігін жариялай бастады. Албания КСРО-мен байланысты үзді. Тоталитарлік социализм жойылған жоқ, тек жұмсарталған. Компартия қарайды көпті, қауіпті жеңілді кіретінде. Мұндай қауіп дәлелі Чехословакияда болған оқиғалар. 1968 жылы сәуірде Чехословакия Компартиясының бағдарламасы нарықтық механизмдерді экономикасына енгізу, қоғамды демократияландыру.
Бұл слайдта Александр Дубчик, коммунистік партияның бірінші хатшысы. Қантар тамыз 1968 жылы. Осы шаралар Прага көктеміне әкеледі. 21 тамыз 1968 жылы КСРУ, Польша, Болгария, Венгрия әскерлерін Чехословакия енгізу. Осы слайдта танктер кеңес үкіметінің Чехословакия енгізу туралы көрсетілген. Назар аударыңыз. Кеңес үкіметінің танктілері. Чехословакия кірген кеңес үкіметінің танктілері. 21 тамыз 1968 жылы КСРУ, Польша, Болгария, Венгрия әскерлерін Чехословакияға кіргізді. Осы слайдқа назар аударыңыз. Александр Дубчик, Густав Гусак, Чехословакиян башлары. 1970-80 жылдарын аяғы тоталитаризмнің күшею, қайта толған нарықты қатнастар элементерді шектеу, башлықтың экономикасында әкімшілік әдістерге оралу, диссиденттердің пайда болуы және оларды құдалау, көсемдерін жеке басына табынуды қалыптастыру. Батыс елдерінен несие алу өнеркәсіпті жаңарту мақсатында, сыртқы қаржыстарын пайда болу, экономиканың даму қарқының төмендеуі, жоспарлы тапсырмаларды бұзу, әлеуметтік проблемалардың пайда болу, жұмыссыздық, инфляция, тауар тапшылығы. Революция үшін жағдай жасау. Осы слайдта Лех Валенса слайды көрсетілген. Забастовка солидарности деген. Назар аударыңыз. Генерал Войцех Ярузельский әскери жағдай туралы хабарландыру жасайды. 1980 жылғы шілде қыркүйек Польшадағы саяси дағдарыстың басталу, ынтымақтастық пайда болуы. Югославияның ерекше жолы. Өзін-өзі басқару социализм. Йосиф Броз Тита, Югославияның президенті. Нарықтық қатынастарға бағдарлау. Ауыл шаруашылығында жартысы жеке тұлғалар болып сипатталады. Демократияның болмауы, бір партиялық тәртіп, шексіз жеке партия жекжекшісінің күші. Сыртқы серпін КСРУ-дағы қайта құрудың басталуы. 1985 жылы. Бірінші кезең социализм жаңарту қозғалысы. Саяси бостандықтар хабарландыру, көп партиялықты қайтару, еркін сайлау. Екінші кезең халықты демонстрациялау барысында коммунистерді биліктен кетеру. Билік басындағы партияларды өзін-өзі тарату, сайлау. Оппозицияның жинісі. Құрметті студенттер, осы слайдтан Вацлав Гавел, Чехословакияның драматургы көрсетілген. Лех Валенса, Польшаның кәсіпкерлік қызметкері. Социолог Жиле Желев, Болгарияда көрсетілген. Назар аударыңыз. Румыниядағы оқиғалар. Шығыс Европадағы барқыт төңкерістер. 1980 жылдың соңы, 1990 жылының басы. 1989 жылғы желтоқсан айындағы Румыниядағы Бухарест қаласы. Николай Чаушеску, Румынияның президенті. Бейбіт жолмен Чехия мен Словакия 1993 жылы 1 қаңтарда тәуелсіз алды. Югославияның қарулы жолы. 1991 жылдың жазы Югославияның ыдырауы басталды. Словения мемлекеті
Хорватия мемлекеті, Македония мемлекеті, Босния және Герцеговина мемлекеттері, Югославия, Сербия және Черногория мемлекеттері. Югославиян ыдырау, қарулы жолы. Қаруланған жанжал байқалады. Бөліну барысында Хорватия, Босния, Герцеговинада тұратын сербтер Сербияға қосылу туралы мәлімдемені ұсынды. 1990 жылдардың басында Югославияның ыдырауынан кейін болған және 1999 жылы НАТО күштерінің әскери араласуына әкелген этникалық қақтығыстар мен азаматтық соғыстар Слободан Милошевичтің есімімен байланысты. Құрметті студенттер, осы слайдта Слободан Милошевичтің портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Кейбіреулер Милошевичті осы оқиғалардың басты кінәлілерінен бірі халықаралық қылмыскер деп санайды. Басқалары оның іс-әрекетінде ешқандай қылмыстық компонентті көрмейді және оны сондай-ақ ол басқарған және мүдделерін қатаң қорғаған елді ақш пен НАТО-ның озбырлығының құрбаны деп санайды. 1992-97 жылдары Босния және Герцеговинаның соғыс ошағы. Югославия қолдауымен сербтердің 70% республика аумағының басып алуы және Сербия республикасын құрылу. Хорваттардың бөліну әрекеті. Біріккен ұйымдардың бітімгершілік күштерін енгізу. 1995 жылы Босния Армения армиясына сербтер басып алуы. Сербтердің Сребреницаны басып алу мұсылмандарға арналған қауіпсіздік аймақтары болды. Біріккен ұйымдарының НАТО-ға өтініші сербтік позицияларын селективті бомбалау туралы. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. 1995 жылы қарашада Дейтон қаласындағы ақштың қатысумен Босния және Герцеговина Республикасы конфедерацияға айналған келісімге қол қойылды. Сербтердің бақылауында 50% аумағы қалды. Югославиян ыдырау. 1989-91-92 жылдары, 99-2006 жылдары, 2008 жылдары. Югославиян ыдырауы. Словения, Хорватия, Босния және Герцеговина, Черногория, Сербия, Македония мемлекеттеріне бөліну. 1999 жылы НАТО бастаған ақш басшылығымен біріккен ұйымдар санкциясыз Югославия қарсы агрессияны шешуші күш операциясын жасады. Назар аударыңыз. 2008 жылы 17 ақпанда Сербия құрамындағы Косово автономиялық өлкесі тәуелсіз мемлекет құру туралы жариялады. Социализмнің құлдырауының салдары. Біріншісі, Атлантикадан Оралға дейін демократияның бекіту. Екіншісі, кеңестік блоктық ыдырау. Үшіншісі, Шығыс Европаның батыспен интеграциясы ұмтылысы. Жаңа мемлекеттер пайда болды. Белоруссия, Босния, Герцеговина, Латвия, Литва, Македония, Молдовия, Россия, Словакия, Словения, Украина, Хорватия, Чехия, Эстония. Осы картаға назар аударыңыз. 7 ақпан 1992 жылы Еуропалық одақ құру туралы Маастрихт келісімдер. Венгрия, Латвия, Литва, Польша, Словакия, Словения, Чехия, Эстония. 2004 жылы Европалық одаққа кірді. НАТО-ның территориясын кеңейту. 2004 жылдан бастап Болгария, Латвия, Литва, Румыния, Словакия, Словения, Эстония НАТО-ға кірді. 1999 жылдан Венгрия, Польша, Чехия мемлекеттердер НАТО-ның бірлестігіне енгізілді. Құрметті студенттер,
Қазақстан мемлекетімен байланысы. Қазақстан Республикасы мен Чехия Республикасының арасында дипломатиялық байланыс 1993 жылы 1 қаңтарда орнатылды. 1994 жылы Қазақстан мен Польша арасында дипломатиялық байланыс орнап, Варшава қаласында Қазақстан елшілігі, Алматыда Польша елшілігі ашылды. 1992 жылдан бастап 23 наурызда Қазақстан Республикасы мен Венгрия Республика арасында дипломатиялық қатынастар орнатылды. 15 шілде 1992 жылы Қазақстан Республикасы мен Румыния арасында дипломатиялық қатынастар орнатылды. Құрметті студенттер, басқа орталық және Шығыс Еуропа елдерімен дипломатиялық қатынастар орнатылған. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынатын әдебиет. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.